Қазір Қазақстанда мотоспорт жақсы дамып келеді. Бүгінде әр қалада әуесқой байкерлер клубы құрылған. Ал былтырдан бері Алматы облысының Текелі қаласында мотоспорттың эндуро деп аталатын түрінен әуесқойлар арасында жарыс өткізіліп келеді. Тек ержүректер мен тәуекелге бел буатындар арасындағы өткен жарыстың биыл қалай болғанын тілшіміз Олжас Керейханда көріп қайтты. Мотоспорттың эндуро спринт деп аталатын түрі Қазақстанда енді дамып келеді. Оның өзіндік ерекшеліктері мен ережелері бар. Мәселен, мотожарыста кейбір жерлерде ғана кілт бұрылыстар болады. Ал эндуро спортшылар кез келген жерден жүріп өтуі тиіс. Тау мен тас, су мен батпаққа түседі. Сондықтан көліктің де сапасы жоғары болуы шарт. Биылғы жарыс жолына 50 спортшы шықты. Кейбір ер азаматтардың да тәуекелі жетпейтін спорттың бұл түрімен Наталья Долгушева да әуестене бастаған. Мотокөліктің тізгініне отырғанына жарты жыл болса да жарыста бабын байқап көруге бел буған. Очень сложно. Әрине, ер азаматтармен бәсекелесу өте қиын. Физикалық тұрғыда олармен сайысу мүмкін емес. Алайда жарыстың аты жарыс. Сондықтан намысты қолдан бермеуге тырысам. Уақыт өте келе тәжірибе де жинармын. Жарысқа қатысушылардың айтуынша, биыл жол өте қиын болған. Түрлі кедергілер мен кілт бұрылыстар және ойламаған жерден батпақ кездескен. Бірақ эндуро спорты осындай қиыншылықтармен ерекшеленеді. Мотоспортшылар биыл екіге бөлініп жарысты. Алғашқылар мотокөліктердің жеңіл түрімен қатысты. Олардың қатарында 1960 жылдары шыққан иже мотоциклдері де бар. Бірақ қазіргі шетелдік мотолардан да еш кем емес. Принципі желание. Негізі кез келген нәрседе тырысатын болсаң жеңіске жетесің. Соған сәйкес тәжірибе де жинайсың. Спорттың бұл түрінің ләззаты да өз алдына. Екінші топ бойынша жарысқа қатысқандарға талап өте күшті болды. Олардың арасынан Юрий Коваленкоға теңгелер ешкім болмады. Ұйымдастырушылардың айтуынша эндуро мен тек спорттың осы түріне ынтасы артқандар ғана шұғылданады. Мы ждем как бы приток. Біздің қатарымыз жыл санап көбейіп келеді. Яғни мотоспортты дамыта бермекпіз. Әр жарыс өткен сайын оған қатысатындардың қызығушылығы да арта түседі. Спортшылар шеберлігінде шыңдайды. Ұйымдастырушылар келер жылы фестивальді халықаралық дәрежеде өткізуді жоспарлап отыр. Қазақстан мен Қырғыз елі және Ресейдің таңдаулы мотоспортшылары шақырылмақ. Олжас Керейхан, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан.